Бүкіл исі қазаққа кемеңгерлігімен үлгі-өнеге болған Төле би 93 жасында дүниеден өтті. Төленің өз өсиеті бойынша көп жыл билік құрған Ташкент қаласына әйгілі Бабырдың нағашы атасы Жүніс ханның жанына апарып жерлемекке халық жинала бастады. Төле би мекен еткен қасиетті Қазығұрт топырағынан Ташкентке дейін қаншама қашық жер екені белгілі. Мәйітті жеткізудің өзі оңай соқпайды. Көпшілік сол қиындықты ойға да алар емес. Қазақтың дана ұлын қолдан түсірмей жеткізбек. Биді соңғы сапарға шығаруға дайындық жасалып жатқан кез, жұрт абыр-сабырмен жүрген сәтте Төленің қырғыз әйелі жоқтау айтылып жатқан қаралы үйден сытылып сыртқа шықты. Ері көз жұмғалы жылаудан көз ашпаған оның көзі қызарып, қабағы ісіп, жағы суалып кетіпті. Қаралы топқа қызмет көрсеткен ауыл адамдары әрі-бері жүгіріп жүр. Қолдарына таяқ ұстап, ой бауырымдап жылап, Өтебай мен Елбайдан тараған ағайындар арасында Төленің өз ұлдары да тұр. Солардың арасындағы өз ұлы Қожамжарға көз тоқтатып қараған еді. Бірақ ол анасын байқаған жоқ. Өзіне шақырып алудың сәт түсер емес, жанынан өте берген балаң жігітке ұлының өзіне жолығып кетуін айтып тапсырды. Анаң шақырады деген сөзді есіткен соң Қожамжар да шетке шыға бергенде анасы бері жүр дегенді ыммен ұқтырып бұрыла берді. Ұлы жайымен соңынан ілесіп келеді. Шеткері шыққан соң ұлы не айтасыз апа деген сауалды жүзбен анасына қараған. Балам, атадан ағалы інілі туысым көп болғанымен анадан жалғызсың. Қазақта күндестің күлі де күндес деген сөз бар. Әкең барда ол білінбейтін. Енді су бетіне қалқып шыққан шаңқадай күндестік пен бақастық көзге шыққан сүйелдей көрінетін болады. Сондай сәттерде әйелдер ғана емес, балалар арасында да кекілжің болуы мүмкін. Сол кезде жалғызсырайсың ау балам деп ауыр күрсінді. Ойбай-ай, сізде қайдағын айтады екенсіз деді Қожамжар. Олдынан мұндай сөзді есіткен ана оған жанарын қадай қаратты. Әкең болса дүниеден өтті. Туыстарың аляқ түрткілер. Оны аман болса көре жатармыз. Қазіргі айтарым мынау, жылқыдан ту бие алдырып, тез арада сойдыр. Мен дастархан қамын жасай. Қос түйеге екі киіз үйді арттыр. Отын су мен қазан ошақты өзім қамдайым. Әкеңді жер қойнына тапсырған соң сүйекшілер қайтар. Жолда біз қос киіз үйді тігіп күтіп тұрайық. Жол ұзақ, шаршайтындар бар, сусайтындар бар, үйімізден бірінші бол дәм таттырайық деді. Сүйекшілер халықтың бір асыл ұлын жер құшағына тапсырып, қайтып келеді. Ыстық күн таңдайын құрғатып, қабырғасы қайғыдан жаншылған көп халық ауылға қайтып келе жатты. Ұзақ жол жүріп, шұбырған аттылы жаяу адамдардың еріндері де шөлден кезеріп кетіпті. Аз ғана аялдағылары келгенмен олай етуге болмайды. Көпшілік қарсы алтында тігілген қос үйді будақтаған түтінді көздер шалды. Осы сәтте топ ортасынан Төленің ұлы Қожамжар суырылып шығып, алды келе жатқан Қазығұрт өңірінің пірі болған Ишанның атының шылауына келіп жармасты. Ата, ататай, қайбалы әкесінің жамбасы жерге тигенін күйзелмейді. Алланың әміріне қалай қарсы боламыз? Тақдыр ісі. Тумақ бар да өлмек бар. Көнбеске лажымыз жоқ. Әкеме көрсетер құрметінің бірі болсын мынау тігулі тұрған қос киіз үй менің шаңырағым. Аттан түсіп Құран оқып дәм тұздатып кетіңіздер деп қиыла сұрады. Өксігін баса алмай тұрған жігітке бір сәт үнсіз қарап қалған Ишан атының басын үйге қарай бұра берді. Қаралы киім киген Төленің қырғыздан алған әйелі дауыс сала жылап сүйекшілермен көрісуге шықты. Қаралы топ осылай еріксіз кідірді. Ақсақалдар киіз үйге жайғасып, жастар жағы сыртқа төсілген көрпеге отырды. Құран оқылып болған соң дастархан жайылып, ас пен сусын әкелінді. Сол кезде Төленің көзі тірісінде ұстаған әлмек белгісі бар. Жегін қара қыжыммен көмкерген туы оң босағаға қойылған еді. Қожамжардың анасы сол туды алды да әбігерге салып қойды. Құран оқылып, бата қайырылып, жұрт орнынан тұра бастады. Қожабек пен Жолан туды алайын десе, орнында жоқ. Жұрт сасқалақтап, басқа балалар түс көргендей таңдана қарап қалды. Туғайда, туғайда. Осы кезде Қожамжардың шешесі, неге айғайлайсыңдар? Менде әкелерің Төленің етегі тиген некелі әйелімін балаларым. Мен сендердің аналарың болсам, осы үйде Төленің өз шаңырағы.
туу бүгүн осында тигилди. Кашан жылы берилгенче осы шаңыракта сакталатын болот деди. Туудан айрылуу бийликтен айрылуу деген сөз. Бул калай болгон? Кол мен устап келип айрылганыбыз ба? Жок, олай этүүгө болмойт. Алда күтүп отурган эл бар. Тууду алып кетип, үлкөн үйгө тигүүбүз керек деп ойлоган өзгө балдар каршы дау айта баштады. Типтик айгай чыгып дау тууду. Өйткөнү бул үйдө төлөнүн бир үйү. Кожом жарда төлөнүн өз улу. Анасы некел әйел екен де рас. Жаназаға жиналған халықта осы үйде алғаш Құран оқып, дәм татып отыр. Негізінен қожам жардың анасыныкі де дұрыс, бірақ бәйбішенің үйі сүйекшілерді күтіп, қам жасап отырғанында жұртшылық жақсы біледі. Қай жағына шығу керек? Әрі тартса арбасынат, бері тартса өгіз өліт дегеннің кері осы. Көпшілік ел жақсылардың шешімін күткен. Уа жамағат! Әділдікке жүгініп, адалдықты мойындасаңдар, бейлікті мен айтайым, деді Ишан. Айтыңыз, айтыңыз, деп көпшілік шу ете қалды. Олай болса, ту қайда тігілсе, сонда қалу керек. Енді жанжалдасудың жөні жоқ, деп бата беріп орнынан тұра берді. Бұл шешімді көпшілікте мақұлдап орнынан тұрды. Осылайша Төлебидің туы қожамжар балаларының еншісіне тиген екен. Асыра сілтеу кезеңінде Төлеби тұтынған заттар мен ат әбзелдері шолақ белсенділердің қолында кететін болған соң оны сақтап қалу мақсатында жер қазып жасырып көмген екен. Сол асыл заттарды тығып қойған қарттардың өзі де о дүниелік болып кетті.